Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сіздермен бірге Мистер Хакер. Достар, бүгін біз қорқынышты ауылды бүгін немесе ертең түсіреміз. Фри Фаерді да бүгін немесе ертең түсіреміз. Мен кеше түсіре алмай қалғаным, кеше мен қолым босаған жоқ, содан түсіре алған жоқпын. Бүгін біз қорқынышты ауылды бүгін немесе ертең түсіреміз. Фри Фаерді солай. Сол бүгінге бізде осы қорқынышты ауылды біз жасадық. Қысқа болса да, бізге әйтеуір осындай болады. Не құпия ауыл бұл? Құпия ауыл деген аты бар өзінің. Біз деген осыны түсіретін боламыз. Енді сол соны түсіреміз. Міне, осылай. Осыны түсіргенде біз өзіміздің идеямызды қосып, мықты, сіздерге ұнайтындай, көп лайк жинайтындай не істейміз. Айтпақшы, достар, менің каналымда 21 подписчик болыпты. Оған да қуанып жүрмін. Кешегі пранктен кейін оны түсініп, біреу подписаться басқан секілді. Сол енді бүгін немесе ертең видео шығады, достар.